түрде оқиды балалар деп. Бірақ енді мемлекеттің өзінің шығарған жаңағы несіне байланысты, бұйрығына байланысты балаларды қайтадан қашықтықтан оқытуға тура келіп тұр. 24-ші айттым ғой, жаңа қаңтардан 8-ші ақпанға дейін. Солай бізге жаңа бұйрық келді. Енді 24-ші ақпанда сабақтар басталады. Барлық осында бізде оқитын студенттердің барлығы жаңағы қашықтықтан оқиды 8-ші ақпанға дейін. Сондықтан енді 8-ші ақпаннан ары қарай білмейміз қалай болатынын. Кешегі телевизорда айтып отыр, сіздер естіп отқан шығарсыздар. Жаңағы қалалық мектептердің көбі жазға дейін онлайн болады деп отыр. Біреулер айтады 3 ай болады дейді, оны ешкім білмейді. Кеше бірақ телевизордан айтты, жаңағы 3.90 толық онлайн болады деп. Жаңағы оқушыларға көп саны көп оқушылар бар мектептерде. Сондықтан біз білмейміз енді қазір қалай болатынын. Біздің де мына жаңағы мұғалімдерімізге де сіздердің балаларыңызға да өте қиын болып жатқанын өздеріңіз түсінесіздер, білесіздер балаларыңыз. Бұл мына қашықтықтан оқыту деген өте ыңғайсыз нәрсе. Одан білім болмайды. Сондықтан сіздерге бүгін жиналыс ашайық дегеніміз, сол сіздерге түсіндіріп айтайық дегеніміз, балаларыңыз күзден бері жаңағы үйде, осының алдында курста солай болған, олар бір жыл оқыған жоқ. Енді шыдай тұрыңыздар, қалай өкімет рұқсат береді, солай біз сабақты бастаймыз. Сабақты бастамас бұрын сіздерге айтатын, қазір балаларыңыз үйде, сіздердің бәрлеріңізден рұқсат алып, балаларыңыз бәрлеріңіз жаңа вакцинация екпе өтетін болсын. Неге? Осы жақында бізде жоғары курстар бар балалар, барлығы больницаға барып жаңағы практика өтті, тәжірибелік сабақтар. Бізде енді бір 4 ай оқыса, оның ар жағында бір айы, әйтпесе 2 аптасы практика болады. Оның жаңағы тәжірибелік сабақтардың бәрі ауруханада өтеді, больницада. Ауруханада білесіздер қандай ауру жататын. Бұл жерде жаңағы ковидпен ауыратын ауру болып қалуы мүмкін, басқа да аурулар болып қалуы мүмкін. Мына қазір омикрон деген жаңадан вирус шығып жатыр, сондай болуы мүмкін. Ол бала барғаннан кейін бұл жерде жаңағы вакцинасы болмаса, екпесі болмаса ауруханаға ол балалар кіре алмайды, кіргізбейді. Сондықтан сіздерден сұрайтыным, сіздердің балаларыңыз енді осы оқу орнына түсті ма, дәрігер боламын деп жаңағы өздері осындай не алды ма, алдыларына мақсат қойды ма, балаларыңызға бәріне мына екпе жасатыңыздар. Сіздер енді балаларыңыздың бәрі осындай мына оқу орнына түсіп жатқаннан кейін ойлаймын көздеріңіз ашық шығар бәрлеріңіздің деп. Сіздер ана жаңағы антиваксер дейді қазір, мына вакцинаға қарсы шығып жатқан адамдар, соларды тыңдамаңыздар, мына дәрігерлерді тыңдаңыздар сіздер. Осы жерде міне мұғалімдердің бәрі кеше барып, мен өзім 3-ші вакцинаны, жаңағы ревакцинация дейді, соны алып келдім. Қыста жұрттың бәрі ауырып жатыр, міне осы жерде біздің мұғалімдер айтпай, ешқайсысы жақсы, бәрі жаңағы екпе алған, ауырған жоқ. Сондықтан сіздер балаларыңыздың бәріне қазір ғана Pfizer деген американский вакцина, соны балаларыңызға салғызыңыздар. Онсыз ертең сабаққа да кіре алмай қалады, ауруханаға да бара алмай қалады. Иә, 18-ге тол жоқ, 18-ге толмағандарға да салып жатыр қазір, 15-тен 17-ге дейін салып жатыр. Сондықтан жаңа 15-тен былай қартай толған балалардың бәріне жаңағы екпе жасату керек. Ол мен өзім үшін, өзімнің жаңағы мына беделімді көтеріп алайын, мына өкіметтің алдында мынаның балаларының бәрі вакцина жасаған екен деген емес. Ол сіздердің балаларыңыз ауырып қалмасын деген не үшін жасап жатқан нәрсе бұл. Сондықтан сіздер бәрлеріңіз балаларыңызға айтып жаңағы жіберіңіздер, вакцинация жасасын. Ауылда да жасап жатыр, әр ауылда жаңағы прививочный кабинет бар, сол кабинетке кіргізіп вакцинасын жасап жібереді. Одан қорықпаңыздар, қорқатын еш нәрсе жоқ. Ол оның бәрі өтірік сөз. Бұл жерде алды ғой мысалы, әлгі ойбай вакцина алса бүйтіп қалады екен, сөйтіп қалады екен, анандай болады. Жоқ, ол ондай емес. Сіздер енді ата анасыздар ғой, мен сіздерге айтайын, мына кеңес үкіметінің кезінде, әйтпесе осығанға дейін, мына жаңағы мына смартфон телефондар пайда болғанға дейін осы бәленбай жаңағы вакцина алып келдік қой біз,
келдік. АКДС, АДС, полимелит деген вакциналар бар. Оның бәрі жаңағы уақытысымен жас сайын жасайды. Мысалы, БЦЖ, оны не үшін жасайды? Балаға туберкулез ауруы жұғып кетпес үшін жасайды. АКДС не үшін жасайды? Ацарбизмный кокусын, дифтерийный, столбнячный анатоксин дейді. Вот вакцина. Сол вакцинаны столбняк, дифтерия, жаңағы кокус жұқпас үшін жасайды. АКДС де мен 2 жас 3 жастағы балаларға жасап атыр ғой. Сіздердің балаларыңыз кокуспен ауырмайды, дифтериямен ауырмайды. Неге ауырмайды олар? Оның бәрі осы біздің мына ауамызда жүрген жаңағы нелер, инфекциялар оның бәрі, микробтар. Оның бәрі неге жұқпайды сіздердің балаларыңызға? Неге ол жаңағы кокус болып ауырмайды? Неге дифтерия болып ауырмайды? Столбняк болып неге ауырмайды? Оның бәрі сол жаңағы немене екпе алғаннан кейін бала кішкентай кезінде. Сосын полимелит деп таблетке береді, мынандай домалақ дразы. Оны неге ішеді мысалы? Полимелиттің ауырғанын көрсеңіздер сіздер тырысқақ дейді оны. Көздеріңізбен көрген жоқсыздар. Соның бәрі прививка, соның бәрі жаңағы екпе. Осы жаңағы неден не жасау үшін, профилактика жасау үшін, алдын алу үшін мына жаңағы аурулардың. Осыған дейін алып келдік қой. Қазір мына телефон пайда болды да елдің бәрі білгіш көп, айтқыш көп, қазір ақылшы көп. Ойбай, балаңа алғызбай ақ қой, бүйтеді екен, ойбай, күйеуің алғызбай ақ қой, сен алмай ақ қой деп сөйтіп әңгіме айтатын адамдар көп. Сондықтан сіздер ешкімді тыңдамаңыздар. Сіздердің балаларыңыз ертең дәрігер болады. Ол да мен құсап ертең осындай бір столдың басында отырып елге осындай үгіт насихат жасайды денсаулық туралы. Сондықтан сіздер балаларыңызға мен енді сіздерді үгіттейін деп ашып жатқан жоқпын мына жиналысты. Балаларыңыз ауырып қалмасын деп ашып жатырмын. Ауырып қалмасын, жұқтырып қоймасын ертең. Мына омикрон келді. Ол да жұғып ауырып жатыр. Кеше мен больницаға барып бір балаға консультация жасадым. Майда туған бала 8 айлық па, 7 айлық па. Ол омикрон сонда жұққан бала. Жөтелі бар. И жаңағы іш өтіп ауырып жатыр, реаниматор жатыр, кішкентай бала мысалы, 7 айлық, 8 айлық бала. Анализімде положительный жаңағы омикронның несі бар, вирусы бар. Сондықтан сіздерге айтатыным, балаларыңызды алдын алып мына жаңағы нен вирустың вакцинация жасатыңыздар. Сонан кейін енді мына 8-ші ақпаннан кейін сабақ басталуы мүмкін. Дәстүрлі түрде сабақ жүргізу мүмкін. Егер басталып жүретін болса, сіздердің мына 9-шы кластан кейін оқитын балалардың бәріне біз кімге жатақхана керек болады? Жеткенше 250 орын бар, оның ішінде жаңағы 2-ші курстар тұрады, алыстан келген балалар тұрады. Мына 100 километрден артық балаларға жаңа немене беріледі, жатақхана беріледі. Сол 250 орынға сыйғанынша жатақхана беріледі. Олардың ішіне қазір осы жақында қала деңгейіне келіп қойдық. Барлық жаңағы шейсептерін мына ақ профильді жаңағы полиэтилендерден бәрін ауыстырып қойдық. Ішіне жаңағы іші жылы, душы бар, туалеті бар, сондай жағдайы бар. Сондықтан келіп жататын болса балаларыңыз 8-сінде егер ашылып 8-сінде ары қарай ақпанның сабақ жүретін болса, егер дәстүрлі түрде, онда балаларымызды қабылдап оқытамыз. Жаңағы квартирада тұрамыз, ойбай қиын болады, анау болады, мынау болады деген немене болмасын. Сосын былтыр бір осы жерде арасында мынандай бір нелер болады, жаңағы түсінбеушіліктер болады. Бір ата-аналарға біреулер былтыр былай деп айтқан болатын. Айтқан, ойбай өстіп президент айтты, балалардың стипендиясы көбею керек деп. Енді президент айтады ғой, мысалы қазір де айтып жатыр. Сөздің арасында көбею керек деп. Ол бірақ бір күнде орындалатын нәрсе емес. Оның бәрін үкімет жаңағы біздің депутаттарымыз қабылдап алады, сонан кейін оны қарастырады. 2 ай, 3 ай, 6 айдан кейін бола ма, 1 жылдан кейін бола ма, сөйтіп көбеюі мүмкін. Сондықтан сондай ақпараттардың бәрін дұрыстап қабылдап, дұрыстап тыңдап алыңыздар. Жаңа өтірікке сенбеңіздер. Бұл жерде біз ешкім алдайын деп жатқан жоқ. Ешкімнің ақшасын, ешкімнің жаңағы жол ақысын, әйтпесе қол ақысын жеп қояйын деп жүрген адам жоқ бұл жерде. Сіздердің балаларыңыз тек қана оқытатын ғана бұл жерде мұғалімдер. Сондықтан өтірік ақпаратқа сенбеңіздер ешқашан. Керек болатын болса, егер ойбай стипендия көбейіпті деп жаңа естіп жатсаңыздар, басқа да ақпарат естіп жатсаңыздар, менің телефоным мына неде жазулы тұр,
Вақтыда, тура сол телефонға звондай берсеңіздер болады. Мен сол әрқашанда телефондан жауап беремін сіздерге. Айтып түсіндіріп беремін. Үшірді мен істеп атқаным 10 жылдай уақыт болды. Ешкімді алдап, ешкімді арбап, жаңағы өтірік айтып жүрген жоқпыз. Сонан кейін айтатын, барлығыңыз, балаларыңызға тек жақсы оқысын балаларыңыз. Енді қазір тәртіптің де күшейіп келе жатқанын көріп жатырсыздар ғой. Мына жаңағы кейбір балалар келеді осы жерге. Келеді де, ертең ерте сабаққа кеттім деп кетеді. Кешке жақын үйіне барады. Мына жерде сабақта болмайды, бір ай болмайды, екі ай болмайды, сөйтіп кейде оқудан шығып кетіп жатады. Бұл жерде бұл мектеп емес, мынау колледж бұл. Бұл оқу орны. Бұл жерде мамандық алып шығады балалар. Сондықтан жаңағы балаларыңызды қадағалап, арасында келіп, куратормен жаңағы сабағын көріп, екі айда, үш айда сөйтіп көріп тұрыңыздар, қадағалап тұрыңыздар балаларыңызды. Жаңағы ұл балалар ғана емес, қыз балалар да. Қаншама мысалы осы жерде бәленбай балалар жаңа грантқа түседі, оқудан шығып кетіп жататын балалар көп болады. Оны ата анасы білмейді. Менің балам жақсы бала еді, ауылда өсіп керемет жақсы оқып еді, сабағының бәрі 5 болып өтті дейді. Бұл бұл жерге келгеннен кейін мына қаланың несіне ортасына қосылғаннан кейін бала бұзылады. Сондықтан жаңағы арасында қадағалап баланы мына куратордан сұрап сөйтіп тұрыңыздар. Қалай екен? Сосын әртүрлі жағдайлар болып жатыр. Аудандарда, ауылдарда, әнеугүні Алматы қаласында болды, Талдықорғанда болды. Мынау жаңағы елдер көтеріліп, үлкен кісілер осындай жаңағы митинг ашып сондай жасап жатыр. Енді жас балалар жаңағы қан қызу ортадан шығып барып кіріп кетіп жүрмесін бір жаққа. Оны да қадағалаңыздар. Кешкісін мына комендантский час деп жатыр. Әнеугүні көрдіңіз жаңа Талдықорғанда үш адамды атып тастаған машинамен кетіп жатқан. Ондайды да қадағалап айтып тұрыңыздар, балаларыңызды көп қыдыртпаңыздар. Бұл сіздердің балаларыңыз болғанымен бізде есепте тұр о бала студенттің есебінде. Сондықтан барлығына біз жауап береміз. Соның бәрін сіздер естеріңізге алып, осы менің балам мынандай медкурсда Талғарда оқитын еді деп жаңағы сөйтіп тұрсаңыздар, ол дұрыс болады. Сол менің айтайын дегенім сіздерге. Тағы да мына жерде кураторлар бар, менің замдарым бар жаңағы орынбасарлар. Сол кісілердің алып қосатын болады, қосатын болса алып қосын, сонан кейін сұрақтарыңыз болса айта беріңіздер. Рахмет тыңдағандарыңызға. Шолпан Жұмаханова. Құрметті ата-аналар, сәлеметсіздер. Бүгінгі конференцияға қатысып отқан ата-аналарға рахмет сіздерге. Біріншіден жауапкершілікпен қарағандарыңызға. Жаңа Бағжан Әкенбаевич айтты. Бағжан Әкенбаевич бірінші 8-ші ақпанға шейін деп еді, екінші 18-ші ақпанға шейін деді. 18-ші ақпанға шейін осы дистанционно оқимыз, ары қарата облыс бізге қалай айтады, солай шешім қабылданады. Пока 18-ші ақпанға шейін, яғни 3 апта дистанционно оқиды студенттер, ол барлық курстың студенттері. Біз сіздермен міне бірінші курстармен сабақ, яғни мұғалімдердің бәрі бізде колледжге келіп, жаңа Бағжан Әкенбаевич айтты, олар вакцина алған. Сондықтан сабақ кесте бойынша сіздерден ата-аналар өтініш, өздеріңіздің балаларыңыздың сабақ кестесін қолдарыңызға алып, сабақ көбінесе вот зумда өтеді. Өйткені жаңа айтты ғой, дистанционно өткен кезде білімдерін енді медколледж болашақ дәрігерлерді дайындап жатқандықтан біз мұғалімдерден оны талап етіп отырмыз. Сондықтан ол талап еткенге сіздердің балаларыңыз да сол сабаққа кіру үшін ана телефонға төсекте жатып ап қарамай, иә, соған көбірек көңіл бөліңіздер. Өйткені қазір заманның өзі қиын қыстау кез болып отыр, өздеріңіз түсініп отырсыздар. Сондықтан сіз боп, біз боп осы балалардың оқуын екі жақты қадағалап, балаларымыздың жақсы білім алуын, аман болуына екі жақтан ата-аналар ықпал жасайық. Өйткені оған ең бастысы сіздердің бізге көмектеріңіз қажет. Өйткені балалардың бәрі бізден шалғай қашықтықта болғандықтан сіздердің көмектеріңіз қажет. Вот 101-ші топтан бізде алыс аймақта тұратын вот 6 студент бар екен, оның үшеуі Орынбай Ерлан, Орынбай Еламан, сол кісілердің ата-анасы бар ма екен осы жерде?
Ерлан Еляман, Каримберді Ернур, атанасы бар ма осы жерде? Жоқ да. 102-ші топтан. Вот Алматы облысының Жаркент Пежім ауылында тұратын Айтқали Айғанның мамасы бар ма екен? Атанасы. Оған жолғана барлығын оқып шықсаң сүнген сол ішіндегі атаналар қол көтеріп сосын жауап беретін болады. Вот осындай Шалғай ауданында тұратын студенттер болды. Анашбаев Арман Ақтөбе Құромтаудан атанасы қатысып отыр ма екен осы жерде? Жоқ та. Бәкір Жансая Илия ауданы. Кеген ауданынан Ботагөз Қамырхан 102-ші топтың атанасы қатысу керек. Маратұлы Ержан Сарқан қаласы. Райымбек ауданынан Орынбек Орынбасар. Тұрсынғазы Зайна Кербұлақ ауданы Қоғалы ауылынан. 103-ші топтан бұл. 103-ші топтан бізде. Сайрам аудан Ағарстан Амангелді Сымбаттың атанасы бар ма? Бұл жерде осы Еңген Райымбек ауданынан екі студент бар. Ырыс Мұхаммед Бейбарыстың атанасы. Опа Жұмаханның спискін бәрін оқи берсеңші түгел. Оразалы Елдардың 104-ші топтан, 104-ші топтан бұл жерде бәрі біздің Талғар ауданы, Еңбекші Қазақтан бір бала бар, Тәжен Нұралының атанасы, одан кейін Жаркент қаласынан Тоқтарбай Бақыттың атанасы болса жақсы болар еді. Одан кейін бізде 105-ші топтан бұл жерде бәрі Талғар ауданы, өзімізге жақын бұл жерде ешқандай алыс аймақтан жоқ. 106-шы топтан, 106-шы топтың жүзде алыс бәрі Талғар ауданы. Одан кейін 107-шы топтан Қордайдан бар. Әшірбек Алиханның атанасы болса жақсы болар еді. Одан кейін Ұйғыр ауданынан Дайырбаев Күлназдың атанасы. Розбакиев ауылынан дейді. Вот бүгінгі алыс. Одан кейін 108-ші топтан бұл жерде міне бізде алыс аймақтан бұл Еңбекші Қазақтан ғана бір студент бар Якупова Ясмина. Шолпан Жұмаханна, қазір уақыт бітіп кетеді, қазір қайтадан қосылу керек болады, артында айтыңыз қайтадан қосылу керек деп. Барлық адамдар осы Шалғай аудандардан Бағжан Әкімбаев осы бір 48 студент осылардың ата-анасы бүгін қатысып отырса. Маған рұқсат беріңізші. Мен кеше бір екі студентпен хабарластым. Одан кейін олар действительно жаңағы интернет ұстамайтын жерде тұрады екен. Бұл кісілерге жаңағы бізде 40-тай студент бар, сондай бар екен. Жаңағы Шалғай ауылда тұратын действительно жаңағы не ұстамайтын. Интернетке кіре алмайтын. Бірақ ол кісілермен енді WhatsApp арқылы сабақ жіберуге келістік. Енді біз өзіміз мұғалімдер тарапынан жаңа WhatsApp арқылы тапсырмаларын жіберіп кері байланыс жасауға жағдай жасауымыз керек деп ойлаймын. Қалғандары бәрі жақсы, алдан ортақтан тұрады. Соған сіздер қалай қарайсыздар? Қарағанда ол дұрыс, өйткені біз оларды Жандос Қарышбаевич өткенде облыста да жиналыс өткенде айтқан, оларды біз жатақханаға әкеп жатқызуға бізге де рұқсат берілмейді, өйткені олар қашықтан оқу барысында ата-аналардың қасында қадағалауында болу керек. Бұл ата-аналардан өтініш сондай WhatsApp-пен жіберіп Zoom-ға жаңағы сабаққа кіре алмайтын студенттерді сол уақытта сабақ уақытында мысалы көшеде мектептің жан жағында анандай бұзақылыққа кіріп кетпеу үшін соны қадағалаңыздар сіздерден өтініш. Мен сабақты WhatsApp-пен жібере саламын, менде сабақ жоқ деп басқа іспен айналысып кетпесін. Просто оларға мұғалімдерге де айтамыз, тапсырманы көбірек беріп күнделікті сол уақытта WhatsApp-пен параллельно жұмыс жасап отыру керек, оны сабақтан тыс емес. Сол кезде студенттердің что бос уақытын тиімді пайдалану керек қой уақыттарын. Бос уақыт болмаса сонда студенттер
басқа жұмыспен айналысып кетпейді деп ойлаймыз. Да, кешіңіздер, құрметті ата-аналар, сіздерге мен колледжде тәрбие жөніндегі орынбасарым, директордың балаларыңызға, қазір онлайн болғандықтан сіздердің балаларыңызды танымаймыз да, көрмедік те, кімнің қандай характері бар екенін. Сондықтан сіздерге сенеміз, сіздерге қараймыз, барлықтарыңыз өз балаларыңызға ие болып, біздің колледжімізге кіргелі келмейтіндей жақсы жағдай жасап беріп, жақсы маман болатындай, жақсы білім алатындай жағдай жасап береді деген ойдамыз. Тек жақсылық болсын, амандық болса, бір ай шығар ары кетсе. Бір айдан кейін біздің қолымызға келеді балаларыңыз. Сол балаларыңызды сіздермен бірлесіп, біз болып, сіз болып, бірге тәрбиелеп, жақсы маман болып шығаруға тілектеспіз. Сіздерге рахмет қатысқандарыңызға. Жақсы деп тілейміз. Я құрметті ата-аналар, одан кейін мен осы бойынша меңгеруші орынбасарым Бағзан Әкенбаевтың менің телефон нөмірімді жазбар, егер мұғалімдер тарапынан сабақ дұрыс өтпей, егер оқу жөнінде жұмыстарыңыз болса, менің нөмірлерім кураторлар сіздердің балаларыңызда бар группаларыңыз бойынша. Өтініштеріңіз болса, сұрақтарыңыз болса. Енді Бағжан Әкімбай, сұрақтар болса ата-аналардың. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Мен Алматы облысы Кеген ауданы Тасташы деген ауылда тұрамын. Менің балам 105-ші топта, қатай? 106-ші топта оқиды. Құдай бұйырып, онлайн, не, офлайн болатын болса, жоқта жатақанаға жатса деген. Не, жаңа Бағжан Әкімбаев. Жатақана туралы жаңа айттық қой. Жаңа айттық қой, жатақана туралы сабақ басталып жатса, жатақана болады. Бәрлеріңізді келіп үш жерде жаңағы жатақана алуға, өздеріңіз жаңағы ата-анамен 9-шы класс бітірген балалар кішірек балалар ғой, сондықтан ата анасымен әйтпесе бір ересек адаммен бірге келіп жаңағы жатақхана алуға рұқсат. Сүрінгөйін жаңа айтып жатыр ғой интернет туралы. Мына интернет анау алыс шалғай ауылдарда интернет жоқ, жаңа сабақ оқуларына оқулар қиын болады. Сондықтан интернеті бар деген жерге туыстардың үйіне, ағаларының үйіне, әпкелерінің үйіне сөйтіп жіберсеңіздер балаларды. Неге? Өйткені жаңағы WhatsApp-пен оқу деген интернет жоқ, жаңағы тізім оқыды ғой Шолпан Жұмаханова, сол тізімде жаңағы интернеті жоқ балалар. Қазір енді өшіп қалады, қайтадан жалғайды, түнгі қоятын сұрақтарыңызды қоя бересіздер. Уақыт бітті. Балаларыңыздың үйіне, қыздарыңыздың үйіне жіберіп оқыта берсеңіздер болады. Неге? Өйткені айттым ғой жаңа сол қоятын сұрақтарыңыз болса, сұрайтын нәрселеріңіз болса сұрай беріңіздер. Болады, жаңа ата-ана түсінбей қалды жаңа жатақхана туралы. Айттым ғой жатақхананы, оның ешқандай не болмайды, бірақ енді орын жетпей қалуы мүмкін. 250 орын бар, жетіп жатса ешкімге жаңағы біз отказ бермеймін ғой. Ойбай, болмайды мынау. Мына бала тұрмау керек, мына бала алады жаңағы. Онлайн 8-ге дейін ба, 18-ге дейін ба? 18-ге дейін, 18-ге шақпанға дейін. Бағжан Әкімбай, сұрақ қойсам бола ма? Сұрай ғой, сұрай ғой, сұрай ғой, сұрай ғой. Бағжан аға, yeah. Қалыңыз қалай, сізге жету өте қиын ғой. Бағжан аға, мына қазіргі қиын қыстауға заманға қарай көп балалы аналарға мысалы кішкене көмек бар ма колледжде? Бізде мына жерде жаңағы жанашырлық көмек көрсететін өзіміздің комиссиямыз бар. Сол комиссия кеше ма, кеше үш баланы жаңағыдай грант ауыстырып шығып кеткен балалар болды. Енді грант туралы тоже айтып берейін, сіздерге түсініп алыңыздар. Ол
жаңа көп балалы ана жетім инвалид деген өзі үш топ қой сол. Соларға біз жаңа жеңіл жасаймыз. Бірақ оны енді керемет көп жасамаймыз. 15-10-20% бар болғанда көп болғанда сөйтіп жасаймыз. Сонда көмек жасаймыз. Кеше сонда жаңа үш баланы, екі жетім бала, бір көп балалы жаңа баланы грантқа ауыстырдық. Жаңа оқудан шығып кеткен балдар болғанда сондай балаларды ол грантқа ауысу деген тек қана балалар жаңағы орынды босатып бір жаққа ауысып әйтпесе оқудан шығып жататын болса грантта оқитын балалар сонда ғана ауысады. Былай жеңілдік жаңағы попечительский совет деген бар комиссияда. Сол комиссияның құрамы қалай шешеді, қанша процент береді, сол процентпен кішкене жеңілдік жасап беремін. 100% жасап беремін, сөйтіп оқытам деп айта алмаймын. Осы уақытқа дейін сөйтіп жасап келе жатырмыз. Ондай еш жерде ешқандай курста ешқандай неде жаңағы жоғары оқу орындарында жоқ. Микрофон өшіріп қойыңыздар. Микрофон өшіріп қойыңыздар. Қазір сұрақ қойған кезде айтасыздар. Ондай еш жерде ешқандай жоғары оқу орындарының еш жерінде жоқ. Сондықтан сіздер енді ренжімеңіздер. Біз шамам, мен өзімнің шамам келгенше осы жерде жаңағы мына біздің педагогикалық кеңес деген үлкен органымыз бар, бәріміз бағынады. Сол педагогикалық кеңестің шешімі мен жаңағы попечительский совет кеңес қалай шешеді, солай сіздерге жаңа жеңілдік жасап береміз шамамыз келгенше. Солай. Ол сіздердің жаңағы түсіп жатқан ақшаларыңызды біз ешқайда жібермейміз, жаңағы платыдан жаңа төлемақымен түсіп жатқан балалардың несінен. Оның бәрі сіздердің осы балаларыңызға кітап қарындаш алынады, сосын осы оқытып жатқан мұғалімдерге жаңағы зарплата болып төленеді, жаңағы жалақы болып айлық. Сіздер көріп жатсыздар, жылда 25% жаңағы мұғалімдерге зарплата қосып жатыр, байқайсыздар ма? А біз оплатаны көбейтіп жатқан жоқпыз. 25% сол бұрынғыдай қалып жатыр. Енді өздеріңіз ойланыңыздаршы, 17 жылдан бері 25% қосылып келе жатыр мына мұғалімдерге. А біздің мына төлемақы сол былтыр ғана жаңа 250-ден 300 мың жасадық, ал оған дейін қосылған жоқ. Біз бір жылдары осыдан 2 жыл бұрын ба мына мұғалімдерге жаңағы айлық ақысын төлей алмай қалдық. Неге? Өйткені бұл мемлекеттік колледж, біз 25% қоспасақ болмайды. Жекеменшік колледж емес бұл. Жаңағы айта салатындай саған пәленбай ақша төлеймін, осы жаңағы келісімшартпен жұмыс істейсің, істесең де істемесең де деп айтатын. Бұл жерде біздікі мемлекеттік колледж болғандықтан 25% қалай мемлекет қосып жатыр, біз де соны жаңағы мына ақылы бөлімдегі сабақ беретін мұғалімдерге қосамыз. Сондықтан кейде ақша жетпей қалады. Сіздер енді мен шамам келгенше 10-15% қылып жаңағы немене жасап береміз енді көмек жеңілдік. Солай. Тағы да сұрақ қоюға бола ма? Қойыңыз. Неге болмайды? Мен Кеген ауданы, Кеген ауылынан звондап тұр едім. Балалар 111-ші фармацевт несінде оқиды қызым. Былтырдан бері біз кітап аламай жатырмыз сіздерден кітап. Кітап бізге жету қиын болды. Алдында жиналып қыздармен барып бір өзіміз алайық дегенбіз. Апайы деген бәріңіз бірақ алып келіңіздер дейді. Оған шет жақтағылар көп қой, тұратындар көп, бір уақытта жиналамайды. Сол кітап жағы бізге қиын болып жатыр. Біз қалай аламыз? Балалар деген кітап оқымаса, ол соткадан кепке оқысын, неғыламай жатыр ғой. Жақсы. Сол кітап жағын шешіп берсеңіз жақсы болар еді. Так. Қазір мен сізге ол кітапты түсіндіріп айтып беремін. Кітапты беріледі. Мынандай ғой. Біздің балалар кітапты алады. Осы мен осы колледжге келгенде біраз кітап жоқ еді. Қазір кітаптың бәрін толықтырдық шамамыз келгенше. Осы балаларға жететіндей кітап бар. Бірақ ол кітапты алады да, мына договорда жазылған келісімшартта кітап егер жоғалатын болса, жаңағы бітіретін оқушы дипломын алардың алдында 10% жоғалған кітапты төлейді деген. Ол барлық оқу орнының барында бар. А бізге келген кезде балалар жылайды өшіріп, кітапты жоғалтып қояды, біреу ұрлап алып кетеді, сөйтеді де жаңағы сол кітапқа да егер бұл кітапты бергіземіз, айтамын мен берсін деп, осы жерде жаңағы читательский билет деген бар, өздерінің нелері бар жаңағы библиотекарлардың. Ол библиотекарлардың қалтасынан төлейді ол жаңағы жоғалған кітапты.
Олар неге ылғы жаңағы жоғалған кітапты жыл сайын төлеп тұру керек? Олардың өздерінің кішкентай бір зарплатасы, ол жоғалған кітапты жылда төлеп жатса, онда ол жерде ешкім жұмыс істемейді. Сондықтан кітапты алатын болса, сөйлеу ғой олардың жаңағы топпен бірақ жиналып келдіңдер деп айтқаны. Егер керек болатын болса, мен айтайын, рұқсат беріледі, бірақ жоғалтпасын кітапты. Жыртпасын, жоғалтпасын, сөйлеуін. Я сол кітаптан қиналып отыр қой. Болды, болды, оны бергіземіз бар кітап. Жаңағы сөйлеуге мынандай, жаңа экзаменге дайындаламын дейді, кітапты бетін жыртып жүріп қазыларына салып алады көп балалар. Оны ондай болмайды. Кітап жыртуға болмайды, шимайлап жаңағы мектепте де баяғыда сөйтіп оқытатын еді ғой өзім. Сондықтан кітапқа сондай дұрыстап жаңа көзқараспен қарасаңыздар, осы жерде жаңа ата-аналар шулайды келіп алып. Мына диплом алатын кезде балалар библиотекаға жібермейді. Жаңағы он есе ақысын төле дейді, сөйтіп шулдай. Сондықтан кітапты бергіземіз, келіңіздер, айтыңыздар. Егер бермей жатса, мен өзіме кіріңіздер, мен айтамын библиотекаларға. Иә, өзіміз жеке барып алуға болады ғой, аха. Жақсы. Келіңіз, келіңіз. Келіңіз. Жақсы. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Сұрақ бар ма? Биыл трансформ бар ма сіздерде? Ау, сұрағыңыз естілмеді. Сұрақ бола ма? Қойыңыз, қойыңыз. Тоғыздан кейін грант бар ма дейді Бағжан Әкембаев. А, биылғы ма? А, оны біз белгілемейміз, оны облыс белгілейді. Ол облыс береді бізге ақшаның бәрін жаңағы. Гранттың бәрін белгілейтін облыс осы марттың кезінен бастап белгілі болады. Марттың аяғында, апрельде. Сол кезде айтамыз біз грант болады, болмайды деп. Оны біз неғымаймыз. Айттым ғой мен, бұл мемлекеттік колледж. Өкіметтің жаңағы несі болғаннан кейін, кәсіпорны болғаннан кейін оны өкімет өзі шешеді. Біз оған маған бәленбай бер, түгенбай бер, мынандай грант болсын деп жаңағы бұйрық жасай алмаймыз. Сондықтан сіздер оған ренжімейсіздер. Қазір мен не грант бар екен, жоқ екен деп ештеңке айта алмаймын. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Алло, саламатсыздар ма? Ау. Сұрағыңызды түсінбедім. Дұрыс естілмеді. Мен мына мектепте, ой, колледжге 109-шы номерде. Ана Мамырхан Жасмин деген. Соның фамилиясы қате болып тұр, Мамырдан деп. Соны түзеңіздерші, өтініш. Мамырханова ма? Мен диплом алғанда тағы да. А, Мамырхан ба? Алло. Иә, Мамырхан, Мамырдан емес. Мамырхан деп түзеңіздерші. Түзеттіріп қоямыз, түзеттіріп қоямыз оны. Ол жаңағы несімен жазылады ғой? Дипломы сіздердің жаңағы өзінің жеке куәлігі бар ғой, удостоверение, сонымен жазылады дипломның бәрі. Біз диплом жазардың алдында бәрінің иінімен дипломда нелерін жинаймыз жаңағы жеке куәліктерін, сонымен жазамыз. Ол жаңағы жазылып кеткен шығар, түзеттіріп қоямыз, айтамыз. Ол қайсы топ деген? 109. Рахмет, рахмет. 108. Біледі екен қыздар, мына жерде айтты, апай түзеттіріп қоямыз. Иә. Тағы қандай сұрақ? Қояр, мына ақшам қашан төлесек болады енді қары қарай? Ау. Қайсы айдан бастап төлей берсек болады? Қайсы айдан бастап? Осы жаңа жылдан бастап төлей беріңіз, осы январьдан бастап, қаңтардың басынан бастап. Жарайды. Тағы қандай сұрақ бар? Бағдан Әкімбаевич. Ау. Бағдан Әкімбаевич, не папасы жоқтарғы жетімге жата ма, или полностью ата анасы жоқтарға? Жартылай жетім деп есептеледі олар. Жартылай жетім деп есептеледі олар. Оларға бірақ енді біз жаңа айттым ғой, оның бәрін жаңағы біздің попечительский совет мынау жаңағы солар қарайды да, сонымен өздері шешеді. Мен оны бүйтіп ой, мынаны бүйте салыңдар, ананы мынаққа өткізіңдер деп айтпаймын. Неге? Өйткені ортада жаңа біздің өзіміздің комиссия бар, педсоветтің шешімі бар, жаңағы попечительский советтің шешімі бар. Солар арқылы шешіліп, сонан кейін жаңағы тізім шығады. Сол. Қандай сұрақтарыңыз бар? Жанды Спанспаевич, иә, тәрбиешендік меңгеруші. Құрметті ата-аналар, бізде медициналық колледждерде қамқорлық кеңес дегенді 19 жылдан бастап алып тастады. Бізде қамқорлық кеңес деген болмайды, ешқандай қамқорлық көрсетілмейді. Өйткені сондай мамандық болғандықтан ешқандай көмек көрсетілмейді. Тек қана жаңағы өз күштерімен оқуға, жаңағы бюджет, республикалық бюджетпен және
жаңа местный бюджет дейміз ғой, сонымен ғана оқуға рұқсат етілген. Сондықтан қамқорлық кеңес ешқандай көмек көрсете алмайды. Негізі мен сұрағым, негізі көп жерлерде, колледждерде многодетныйлар, жартылай жетім, тұтас жетімдерге кішігірім көмек болады ғой, или болмаса ақшалай жағынан кішкене. Мемлекет тарапынан медициналық колледждердің қамқоршылық көмек дегенді алып тастаған. Бізде заң жоқ. Енді қараңызшы, қарап тұрсаңыз баланы ешқандай. Жарайды бопты, жарайды. Оны бірдеңе қып әтер, бізде мен мысалы төрт оқушы екі жетімді тәрбиелеп отырмын. Екі балам да сіздердің колледждеріңізде оқиды да. Мысалышы, жаңа кішкене көмек дегенде жаңа ақшалай жағына кішкене көмек. Өйткені мен қызым мысалы 108-ші жаңа группада сабақ оқиды, жақсы оқиды. Мен қадағалаймын, үйде отырған адаммын ғой. Қадағалаймын. Просто ішім кішкене ашиды да үйде отырып бұл оқиды, біз да колледжге ақшасын төлеп жатырмыз. Бала ол мен сабақты айтайын, бала оқып отырған жоқ, түсініп отырған жоқ, құры жазат апайларына өткізеді. Мен өзім қадағалаймын. Бағжан Акимбайович, мен өзім қадағалап отырмын. Вовремя экзаменге кіреді, қазір экзамен тапсырмады ғой, өткізіп отырады. Айтам, бар отыр орында. Бірақ менің ішім ашиды, бала оны түсініп тұрған жоқ ағай. Мына лексия дегенді білесіз ғой ағай, өзіңіз де докторантсыз ғой. Лексия тыңдамаған бала ол түсінбейді. Ол сұлыққа біз маймыл ұқсап қалды. Көріп отырсыз. Айгерім, бір комнатада отырады бала. Тыңдаңыз енді сіз. Біздің кінәміз жоқ, енді мына үкімет осылай онлайн жасап отыр. Біз жақсы көреміз. Біз қасымызға келіп бірге оқығанымызды, бірге тәрбиелегеніміз. Тұра тұр, қазір мен түсіндіріп айтып берейін. Әйгерім, сен былай қарындасым, түсіне ғой, жаңағы Жандос Қуанышбайұлының айтып жатқаны мынандай ғой, бізде өкімет тарапынан жаңағындай жетім балаларға ешқандай көмек көрсетілмейді деп. А бізде мына өзіміздің ортамызда, колледжда жаңағы сіздердің төлеп жатқан ақшаларыңыздан, платныйдан, содан кейін өзіміздің жаңағы қалып қалған мемлекеттің жаңағы экономияға алған жиналған ақшаларымыздан солардан көмек көрсетеміз, көрсетпейміз деп айтып жатқан жоқпын ғой. Оны мен шешпеймін, комиссия жиналамыз да сол жерде отырып шешеміз. Жаңағы 5-6 адам сол жерде өзінің комиссияның жаңағы қоғам көмек жаңағы несі бар, мүшесі бар, солар айтады, мысалы мына қызға 10%, 15% берейік, мынау түсіріп мынандай осы жаңағы төлемақысын түсірейік деп. Сіздер өздеріңіздің жаңағы ата аналардың нелері туралы, мына жаңағы бұрын жанұя туралы жаңағы справка анықтамасы, жанұя туралы анықтамаларыңызды кураторларыңызға әкеліп беріңіздер, сол арқылы біз қараймыз да сіздердің жаңағы нелеріңізді, сөйтіп жаңағы қоғамдық кеңесте өзіміз отырып жаңағы көмек көрсету керек пе, мынаған керек емес пе деп шешілетін болса, онда сіздердің балаларыңызға көмектесеміз. Енді екі балаңыз бірдей оқып жататын болса, әйгерім, онда ішінде көмек көрсетіледі, көрсетілмейді деп айтпаймыз. Ол жаңағы жетім балалар да оқып жатыр осы жерде. Тұл жетімдер бар бізде. Ол тұл жетімдердің бәріне көмек көрсетіп жатырмыз. Бір уақыт түсте тамағын береміз. Содан кейін жаңағы 100% мынандай жаңағы несін оқуын алып тастаймыз. 14 па бала бар бізде жаңағы тұл жетімдер. Оны жоқ, мына қоғамдық көмек жаңағы көмек көрсете алмаймыз біз де, бүйтіп айта алмаймыз. Неге? Өйткені жасалып жатыр ол. Ол бізге де, мен осы уақытқа дейін мен кейін келейін, ондай көмек көрсетілмеген, осы жерге келіп жаңа директор болып келгеннен кейін сөйтіп ашқанбыз біз жаңадан. Ол бәленбай жыл болды, 2011 жылдан бері бар нәрсе ол. Жасап келе жатырмыз, бір жылдары алып тастап, азайтып тастап, қазір де сөйтіп отырмыз. Неге? Жаңа түсіндіріп айттым ғой сіздерге мен. Біз бәріне бүйтіп көмек көрсете беретін болсақ, онда мына жердегі мұғалімдеріме мен жалақы төлей алмай қаламын. Айлық ақы төлеу керек қой сіздерге де. Содан кейін қарындасым, жаңағы сабақ оқымай жатыр, түсінбейді, оны енді біз кінәлі емеспіз оған. Мына жаңағы жағдай кінәлі болып отыр ғой. Мына вирус, қазір мына пандемия, соның жағдайымен қой, жаңағы алыстан оқығаннан кейін ол оқу болмайды. Мен де оны жақтырмаймын. Мен қуанып едім, жақсы болды, мына жаңа жылдан кейін бүкіл курсымның бәрін алып келемін, балалардың бәрі осы жерде оқиды деп. Енді қарамайсыз ба, қазір енді біз өкіметке бағынамыз. Осы өкіметте, осы мемлекетте, осы Қазақстанда тұратын болғаннан кейін республикада біз осы республиканың заңына бағынамыз. Сондықтан енді былай ғой, ол
жаңағы мұғалім тапсырма береді. Тапсырма береді де, ол естілмей қалуы мүмкін. Мен көріп отырсам ғой, жиналыстың өзінде жаңағы шуылдап дұрыс естілмей қалып отыр. Сондай нәрсе болуы мүмкін. Сондықтан сіздер балаларға қадағалаңыздар, үйде оқысын, өздері дайындалсын. Енді оқиым деген бала қажет болса да оқиды. Ол енді біздің кінәміз емес. Сондықтан сіздер оған ренжімеңіздер. Ой, мына балам, бұның көйін жаңағы оқу уақытын төмендетіп тастау керек. Мына жаңағы дұрыс сабақ бермей. Енді мына жерде мұғалімдер сабақ беріп отыр ғой. Күнде ертең ертең. Міне қазір ешкім жұмыс істемес. Балалар жоқ студенттер. А бірақ олар үш жерде отыр. Келіп сабақта бәрі осы жерде жаңағы колледжде сағат 9-дан 5-ке дейін осы жерде жүреді. Қағаздарын жазады, басқа да документацияларын жасайды. Сондықтан сіздер өйтіп ренжімеңіздер. Ой, мына жаңа бүйтпедіңдер ғой. А енді сіздердің балаларыңыздың жаңағы скидкасын, жаңа көмегін шамамыз келгенше жасап береміз. Жаңа екі бала оқиды, кейде бар жаңағы бірақ ана жалғыз өзі 2-3 баласы бар. Әйтпесе әкесі бар, шешесі өліп қалған. Сондайлардың бәріне шамамыз келгенше көмектесеміз. Енді көмектеспеймін мен деп. Бәріне жаңа түгел барлығын жасап беремін деп айта алмаймын. Өйткені бұл жерде 1500 студент бар. Оның бәріне жаңағы оның құрды дегенде бір 20% ма 40% ма сондай жаңағы біреуінің әкесі жоқ, біреуінің шешесі жоқ, сондай балалар. Сондықтан сіздер ренжімейсіздер. Шамамыз келгенше осы жерде жаңа комиссия қалай шығарады, солай көмектесеміз. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Рахмет, тағы көп көп рахмет. Сұрақтарыңыз бар ма тағы да? Бүгін жұмыс болса сұраңыздар. Түні күні айтып жатырмын ғой жаңа вакцинация туралы. Вакцинация жасатыңыздар балаларыңызға. Жаңа очередь деп жатыр дейді. Ол кезекке тұрып бала ғой енді. Ерте барып, кеше біз бардық, тура түске жаңағы үзіліс кезінде адам аз екен талғарда жасатып келдік. Осы жерде мұғалімдердің бәрі, даже біздің осы жерде жаңа пол жуатын өртшіларымызға дейін барып жаңағы жасатып жатыр, вакцинация жасатып жатыр. Неге? Өйткені ауырып қалмау керек. Біз топтың ортасында жүреміз, халықтың арасында. Сондықтан мына жаңағы нені екпені алыңыздар. Оны мен сіздерді алдайын деп әйтпесе біз жаңағы бір нәрсеге ой мынау бүйтпесең болмайды деп жаңағы не қылайын деп жатқан жоқпын. Жағымпазданайын деп жатқан жоқпын жағынып біреуге. Сіздердің балаларыңыздың денсаулығын ойлап жатырмын. Сондықтан сіздер бәрлеріңіз тыңдаңыздар. Жаңағы іске асырыңыздар сол тыңдаған нәрсені. Ой болмайды екен, бүйтеді екен, сөйтеді екен деген әңгіме кеттік. Ол құлақ аспаңыздар. Сіздер дәрігерлерді тыңдаңыздар. Солай. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Саламатсыз ба? Сұрақ қойсам бола ма, ренжімесеңіздер? Айт. Не, оқудың ақшасын ай сайын бөліп құйсақ бола ма? Болады. Бірақ құймай. Болады. Енді мына жағдайы жоқ адамдар бар. Оны түсінемін мен. Бірақ енді бір нәрсе айтып кетейін, сіздер ренжімеңіздер, жарай ма? Мынандай ғой, біздің туысқандарымыз кредит алады да кредит құяды, өліп жүріп жүгіріп. Неге? Өйткені оны жаңағы жаңа банк қылғындырып қысады ғой. Біздің колледж қылғындырмайды, қыспайды. Сондықтан жаңағы біздің көп ата аналар несін баласының мына төлемақысын төлемей жүреді да. Сол кредит сияқты нәрсе ғой. Ай сайын бөліп төлесеңіздер де болады, бөліп жаңағы 30 000-нан құйып тұрыңыздар. Құрды дегенде шамаларыңыз кемесе бір 20 000-нан келіп құйып кетсеңіздер де артында қалдығы азаяды ғой. Қиып соны жаңағы бөліп сөйтіп төлесеңіздер кейін жазға қарай құятындарыңыз азаяды. Мысалы көп осы жерде жаңағы ата аналардың көп мұғалімдер кепілдердің шамасы келмей қалады. Ана 60 күнге расчет жасаңыздар да 20 000-нан 15 000-нан құйсаңыздар 60 күннің кезінде қалған ақшаңызды жеңілдеу болады. Сөйтіп сіздерге енді ақыл айтайын деп жатқан жоқпын, просто сіздердің жағдайларыңызға қарап жатқаным ғой, дұрыс болсын деп. Солай. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Бағжан ағай алдында деген сентябрьдің басында 100 000 деген кезде
Ол рас, сіз тура сөзді тауып айттыңыз ғой. Рас, кредит алдық, 200 мың кредит алдым да, мен 100 мың теңгені сол Айдананың оқуына төледім. 100 мың теңгені өзіміз балашағымызға киіндірдік, аға, рас. Енді бұйыртып ала қаласың, мен осы январда жолдасым 30-ға шығады, соны жартысын тағы да қияйық деп жатырмын. Рас, аға, көбіміз сөйтіп кредит алып жібереміз, басында сентябрьда первоначальный құй дегенде кредит алып құйдым ол. Әйгерім, былай ғой, мен сіздің бәрлеріңізге айтайын. Ертең қыздарыңыз, балаларыңыз осы оқу орнын бітіреді, қолдарына диплом алады, кәдімгідей бір белді бір мамандық болып ақ халат киіп шығады. Сол кезде сіздердің бір жағыңызға шығып, сол алған кредиттеріңізді, мына жаңағы шығарған ақшаларыңыздың бәрін жабатын болады. Соған тәуба деп, бәрімізді жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Бәріміз жаңағы жабылып мына қашықтан оқимыз ба, әйтпесе мына жаңа дәстүрлі түрде оқимыз ба, соның бәрін қолдап көмектесіп сөйтсеңіздер сонда дұрыс болады. Әйтпесе жаңағы ата ана бір жаққа тартып, мұғалім бір жаққа тартса, онда біздің жаңағы әлгі жан жаққа тартқан не сияқты дұрыс болмайды ол оқуымыз. Сондықтан сіздер де көмек жасаңыздар, бір жағымызға шығып, жаңағы бір жағадан бас, бір жеңнен қол дейді ғой. Сондықтан ұйымдасып бәріміз сол үшін жаңағы жиналыс ашып жатқанымыз. Көмектесіңіздер, мына онлайн деген бәле болды, бізге де ол ұнап тұрған жоқ. Енді не істейміз, шыдаңыздар, бәріне шыдамдылық керек қой, уақыт емдейді, уақыт өтсе ары қарай дұрыс болатын шығар. Солай, тағы сұрақтарыңыз бар ма? Сәлеметсіз бе? Менің бір сұрағым бар еді. Мен көп балаларым Дүйсенбай Альбина 18-де толып кетіп еді, сондықтан маған справка соңға өткізу керек, соны қалай алсам болады сіздерден? Справканы ма? Бізде оқиды деген справканы сіздер осы жерде біздің жаңа оқу бөлімі бар, оқу бөлімінде Жанерке деген қыздарыңыз бар, келсеңіздер екінші этажға көтерілесіздер. Екінші этажда тура жаңа баспалдақтан көтерілген жерде оң жақта Жанерке деген қыз отырады оқу бөлімінде. Жанеркеге келсеңіздер, қай кезде келсеңіздер де, ертеңінде түсте кешке жақын келсеңіздер де, сіздерге жаңағы справкаларыңызды дайындап береді. Енді арасында болып қалады, сабаққа кетіп қалады, әйтпесе басқа кезде орында. Сол ондай жаңағы анықтаманың бәрін осы жерден береді. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Жаңағы семья туралы справканы қай жақтан аламыз? Акиматтан ба? Сол акиматтан, акиматтан аласыздар. Ой құдай. Акиматтан. Важно айтмай, акиматқа жаңағы жергілікті жердің акиматына барсаңыздар, солар жаңағы әкімшілікте береді. Бұрын бермейтін, қазір береді, бізге алып беріп жүр балалар. Сондықтан барсаңыздар алып келеді, береді, алып келіңіздер, алып кеп кураторларыңызға өткізіңіздер. Маған көп қоңыраулар шалып жатыр ата-аналар. Сіздерге жаңа соңғы өткізу үшін тек қана бізден келіп оригинал ғана справка ала аласыздар. Кураторларды мазалап жатасыздар жаңа. Ешқандай электронный вариант сіздерге жарамайды. Сондықтан келіп алуға тура келеді. Келсеңіздер жаңағы қазақ мәуіш айтты ғой, екінші этажда Жанерке деген қыздан печатталған оригинал справканы алып соңғы өткізуге болады. Қойыңыз, қойыңыз, сұраңыз. Естіле ма? Естіледі, естіліп тұр, айта беріңіз. Толық расписание, сабақтардың расписаниесі. Оны қайдан алуға болады? Сіздердің сабақтары 24-де басталады, 24-де дейін тыңдаңыздар. Осы аптаның аяғына шейін береді, пятницаға шейін. Иә, 24-де дейін дайындап береміз. 24-ті жаңағы дүйсенбі, сол дүйсенбі күні сіздердің балаларыңыз барлығы сол расписаниесімен сабақта отырады. Оның бәрін жаңағы WhatsApp-қа әйтпесе электронный жаңағы почталар барға, электронный почталарына жібереді. Мен басына қатыспап едім, онлайн офлайн бола ма сабақ сонда? Жоқ, онлайн болады. Қашықтықтан оқимыз. Мына 24-ші қаңтардан 18-ші ақпанға дейін жаңағы қашықтықтан оқимыз. Түнің көйін 18-ші ақпаннан артық тағы да айтады. Біз білмейміз оны, енді оны жаңағы жоғарыда министерство шешіп жатыр ғой. Министерство біздің жаңағы облысқа береді, облыс бізге осындай жаңа тапсырма беріп жатыр. 24-нен бастап қаңтардың 8-ші ақпанға дейін жаңа қашықтықтан оқисыңдар деп. Солай.
Саламатсыз ба? Бүгүн балаларыбыз карашадан бери онлайн окуйду го. Карашадан бери онлайн окуйду. Энди о балдар да барып окуйма? Я, жок, сизге түшүндүрүп атырмын го мен сизге. Карашадан бери со балдар кайтадан баарлык ол сиздин балаңыз гана эмес, бүкүл колледждин баары түгөл жаңагы кашыктыктан окуйтун болуп атырмыз го. Казыр 18-ci акпанга дейин, 18-ci февралга дейин жаңа казакша түшүнбөсөңүздөр, айдын аты февраль. Сол 18-ci февралга дейин биз кашыктыктан окуйбуз, дистанционно. Онлайн. Я. Энди сол 18-ci акпандан кийин уруксат беретин болсо, кайтадан жаңагы дәстүрлүү түрдө кайтадан офлайн окуйтун уруксат берилсе, эгер сөйтүп окуйбуз. Ашылса. Биз гана эмес, ол бүкүл өлкөдө жана колледждер, мектептер солай болуп атат. Сұрақ қойыңыздар. Сұраңыздар, сұраңыздар. Түсінікті болды ма? Сұрақтарыңыз бар ма тағы? Уақыт бар ма екен? 10 минут уақыт бар екен. Сұрақтарыңыз түсінікті болды, түсіндік. Рахмет сіздерге. Рахмет сіздерге. Өмет татанлар, вакцина жайын, вакцина сұраңыз, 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 сұрайын деп атын, атына. Кім сұрайды, кім сұрақ қойын деп атын? Сұрайыстыр ма? Айтыңыз. Жоқ па сұрақ? Сәлеметсіз бе, ағай, мектептің жатақханасы бар ма екен? Мектеп емес, колледждің деп айтамын. Колледждің жатақханасы бар ғой, бағанан бері айтып атырмын ғой, 250 орындық жатақхана бар деп. Ол жатақханаға жаңағы, егер мына жаңағы дәстүрлі түрде оқитын болса, келесіздер 250 орынға қанша бала сияды, сонша қабылдаймыз. Енді сыймаған мен айтамаймын, мен мынаның бәрін жатақханаға жатқызамын деп. Бірінші курстар, енді бірінші курстар бірінші очередь алады олар. Бірінші кезекте соларға береміз. Солай. Рахмет. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Сообщение келіп жатыр екен, ана хат жазып жатыр екен. Вакцинаның қайтырын алу керек деп жазып қазір. Вакцинаны қазір балаларға бәріне салып жатқан Pfizer ғой, американский вакцина. Ол өте керемет жақсы вакцина, ол американский вакцина. Сондықтан оны уайымдамаңыздар, неге қорқасыздар? Қандай түрі болса да ол адамды өлтіре жалу деген ол оңай нәрсе емес. Сіздердің әрқайсыңыздардың қолдарыңызға бір бір балға берейін, бір бір тышқан өлтіріп әкеліп беріңіздерші қазір жинап қояйын, қалай өліп, қалай тірі жанды қайтып өлтіруге болады екен. Сондықтан сіздер өйтіп не емес ол, ойын емес ол, ойыншық емес ол. Сондықтан жаңағы қандай вакцина айтады, соны алыңыздар. Оның бәрі тексеріліп, бәленбай неден өткен нәрсе ғой. Эксперимент жасалған. Сондықтан қазір балаларға салып жатқанда 15 пен жаңа әкімшілік 15 пен 18-дің ортасында Pfizer салып жатыр. Сондықтан Pfizer алыңыздар бәрлерің. Жақсы вакцина ол. Кеше өзім барып алдым. Ештеңке жоқ, отырмыз ғой, сіздердің алдарыңызда әңгіме айтып отырмын. Қисайып қалған жоқпын. Жаңа ауырып қалған жоқпын, тұра алмай. Сол кеше міне осындай уақытта барып алдық біз. Солай. Сұрақ қоя ғой, Бақытжан сұрақ қояйын деп тұр. Кім жаңа сұрақ қояйын деп? Сұрай ғой, кім сұрақ қояды? Қайда сапалсақ болады? Енді болашақта барып жатса, енді мына қалатты. Бүгінгі мына жатақханаға жатып жатса, соның ақысыға қанша төленеді? Жатақхананың ақысы 8000 теңге айына. Айына 8000 теңге ақша төлейді. Енді ол квартира емес пе? Квартираға да тұрсам, мысалы 25-30000 теңге ақша төлейді ғой. Оған қарағанда 8000 теңге таза ішінде айттым ғой жаңа. Холодильник бар, душы бар, туалеті бар, астына жаңағы кілемін төсеп қойдық, жап жаңағы жаңа шешіп жастығын бәрін алып қойдық, жаңалап. Осы жаңа жылдың алдында бәрін жаңалап қойдық. Балалар келетін болса, жаңағы қиналмай оқысын деп. Көретін телевизор бар, соның ішінде жаңа тамақты өздері жасап ішеді, қазан андай. Иә, тамағын өздері жасап ішеді. Тамағын өздері жасап ішеді, ішінде плита алып қойдық тоже. Бұрын плиталар ескірген екен, соны жаңартып, жаңа плита алып қойдық. Иә. Айтыңыз. Тамағын қайтып қазан ұрттарымыз өзіміз апарамыз ғой. Иә, өздеріңіз аласыздар. 300-ден оны апармай ақ 300-ді неден ала алмайсыздар ма? Базардан сатып ала алмайсыздар. 3-4 бала тұрады ғой, жиналса, 1000 теңгеден жинаса қазанның жаңа несін сатып ала салады ғой. Енді мына бірінші курсқа енді Құдай қаласа қалады.
Халат керек болады. Бірінші курсқа халат керек болады. Я, отыралы енді сабақ басталып ататын болса, сіздер тыңдап алыңыздар. Екі халат керек болады, ақ халат. Сонан кейін жаңағы қалпақ керек болады. Басына қалпақ кию керек, халат кию керек. Онсыз болмайды. Бұл халат бір аптаның ішінде кірлеп кетеді. Сондықтан жаңағы аптаның ішінде бір екі рет ауыстырып кию керек, таза жүру үшін. Бұл өздері үшін, ол балалардың. Ол сөйтіп тәртіпке үйрену керек. Ертең дәрігер болады балаларыңыз. Сондықтан сіздер сол тәртіпке үйретіңіздер балаларыңызды. Мына жаңа таза жүруге, халатты таза киюге. Мен сұранып келдім. Ау. Халатты қайдан алуға болады? Халатты ма? Егер сіздер рұқсат берсеңіздер, бізде осы жерде фабрика бар. Жаңағы Талғарда халат тігетін фабрика. Халат қана тікпейді, ол енді көп нәрсе тігетін кәдімгідей швейный фабрика бар. Жылдағы студенттер жиналып келеді де осы жерде кураторлармен келісіп жаңа фабриканы шақырамыз, өзінің размерімен өлшеп халат тігіп береді. Егер керек десеңіздер сөйтесіздер, ол жерде ешкімнің ақысын жеп қоймайды. Тағы да ойлап қалмаңыздар, олар ақша жинап жатыр деп. Ол жерде ондай болмайды. Фабрикамен тікелей келісеміз, сол жерден келеді де жаңағы представитель келіп өлшеп алып кетеді, сонымен сіздердің балаларыңызға халат қалпақ тігіп береді. Солай. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Мен өз басым келдім. Ау. Мен сұрайын деп едім, жаңағы әкімшіліктен справка не үшін? Әкімшіліктен справка не үшін қажет? Әкімшіліктен жаңағы семья туралы справка керек, көп балаларға, әкесі жоқ, шешесі жоқтарға, сол үшін жаңағы мына жерде жаңа айттық қой, комиссия қарайды деп. Сол комиссияға, комиссия үшін керек ол. Барлықтарыңызға емес, жағдайы жоқ адамдарға ғой жаңа. Анандай оқуға жеңілдік жасау үшін деп. Иә. Сол. Түсінікті болды ма? Все, хорошо. Мен сол 40 балаға едім, соны алуым керек та, сізге беру керек. Алып, кураторларыңызға әкеп беріңіздер. Сол. Хорошо, понятно. Жақсы. Мен жаңа ғана қосылған едім. Все, рахмет, аға, соны беремін. Тыңдап алыңыз. Да-да. Тек қана әкімшіліктің ғана емес, барлық балаларыңыздың туыстар куәліктері, көшірмелері, сіздің көпбалалы деген справкаңыз, бәрін жинап алып келесіз, сосын комиссия қарайды. Содан кейін барып, жаңағы комиссиядан өтсе, ол жерде независимый, біздің колледждің адамдары емес, Нұр Отаннан, басқа әкімшіліктен, сырттан адамдар болады, солар қарап өткізсе жеңілдік болады. Біздің колледж шеше алмайды оны, түсініңіз бе? Аха, все понятно, хорошо. Соны балалардың төртеуінде куәлігін апарамыз да? Айтып тұр ғой енді. Бәрінің куәлігін әкелесіз. Хорошо, понятно. Бүкіл справкаларды әкелесіз. Инвалид болса, инвалид бәрін алып келесіз. Сосын комиссия қарайды. Все понятно, понятно. Все, рахмет. Просто мен басынан қатып қалдым, поэтому мен түсінбей жатырмын. Құрметті адамдар, ренжімеңіз. Телефонға хабарласыңыз, түсінбесеңіз. Иә. Құрметті ата-аналар, сіздерге көп-көп рахмет. Мына біздің жаңағы бір айтқан немізге бәрлеріңіз жиналып, мына жиналыс дұрыс өтті деп ойлаймын. Сұрақтарыңыздың бәріне жауап алдыңыздар. Енді тек қана амандық берсін, жақсылық берсін. Мына жылдың басы қаттырақ басталды, дүрбелең болды. Енді аяғы тәтті болсын деп сіздерге балаларыңыз аман болып, осы жерден бір жақсы маман болып шығуына тілектеспін. Аман есен болыңыздар. Рахмет. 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 Рахмет.